Исәнмесез, турдан тур эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдретдинова бүгін программада. Қазанда қағидасыз суғыш узған. Суғышта балық болмаған өсмірлер қатнашқан ма? Прокуратура текшіре. Толырағы Айзат Шаймарданов. Тіркеу органдары жіберген хата көршілер арасында ұзақ елларға созылған жанжал кетіріп шығара. Жерегізіне ат беру дейді. И барыбер мен сізіні мыннан жіберем дейді. Ибрахимовлардың үйлерін сөтірлер ме? Бұл хақта Нияз Рахман. Бірінші балаға яңа тұрақшалата түләуіне Татарстанда бірінші болып кімнер алашақ? Бірінші бала сізден ең біріншісі. Еш ғайланың шатлығын Гүлнәс Сейфеддинов ортақлашты. Яңа жиһазлар онкология ауруларын дәваларға ярдәм итә. Начальной стадии болезни помогает стадирование. Мына Руслан Сындинов так көріп қайтты. Түбән Камада шоңғы шоушы Гүлшат Катинкованы вәхшілер шәутірілуді шекленілішіні тұтқарлағаннар. Біздің шығанақлардан алынған мәғлюматларға қорағанда ол енді мұңаршы кішілеудеға епләнім хүкімітілген болған. Сынғы тапқыр ерікке әлі ұзған жәйдегіне шыға 37 еш. Түбән Камада вәхшілер шәутірілген Гүлшат Катинкованы сынғы елға азаттылар. Шәхәр мәштіне бұл фажығығы бетараф бұқалмаған хәр кім келген. Есігізге түшіребіз Гүлшат 9-шы ғинварда шоңғы базасы территориясында юғала. Ханымны волонтерлар һәм полиция қызметкерлері іздейм. Сыңырақ өлі гәудесіне тап болалар. Белгісіз кіші аны 11 тапқыр пышақ білән шеншіп өтірген. Катинковаға небары 28 еш бола. Оның 6 айлық баласы қолды. Қағидалар бойынша ұзушы суғыш мәлләкерісін шәме Қазанда прокуратура лекіға лафузы фабриксы бинасында ұштырылған урам суғышын текшіре башлады. Әлігі шоуыны қорарға езіләген тамашашы келе тұрған болған, ләкен бина янғын қорқынышызығы тәләпләріне туры келмей. Шулай оқ суғышта балик болмаған өсмірлеріні де қатнаштырғанлар деген хәбәр бар. Бұ дүреслікке туры келеме. Айзат Шаймарданов шул хақта. Әлігі кадрларына бірінші қарашқа Голливудтан деп ойларға мүмкін қанға батқан ез бір-бірсін бұл хам суғып юғым. Аяқ астында қым хам халықтың алар үшін дәррәу жанатып тұруы. Бақсам бұл Голливуд түгел Қазанда да қағидасыз ұзушы суғышны үйіштіріп ятқанлар. Суғышылар мен шушы лекіге Лафузы фабриксы бинасына жейла тұрған болған инқылапқа қадар салынған бинаны 2013 жылда түзіклендірілер. Әсіңгі уақытта мұнда креатив проектлар бойынша дизайнерлар, рассамнар, архитекторлары жиылған. Ауызған елдің сентябрында мұнда суғышылар клубы барлыққа келе. Тек әлігі суғышылар клубын кейнет прокуратура текшіре башлаған бақсан, бұл бинада мұнды шараларыны ештіру ғымымен тыйла. Біз административ производство аштық бина яңғын қорқынышсызлығы тәләпләріне туры келмей. Сонра біз Алафузы фабриксы бинасы хұжасы білен де оралашты, ол бүтін ғайыплеріні де танайым. Әдеттен тұшқалдар министрлығы уәкелерінден дағуайлар көп болды. Мұнда ішінен де яңа сигнализациясы йоқ. Башқышы да қорқыныш газ білен жылыталар еді. Суғышларына стрелка клубы ұйыштырған. Олар әлігі турнирларына 40 түбекте өткере екен. Ашықтан ашық реклама ясайлар һәм социал челтерлерді суғышта қатнашырға шақыралар. Прокуратураның оларға да сұраулары бар. Суғышларына нәрсе негізінде ұйыштырғанлар. Салым төлегендер ме һәм балик болмаған өсмірлер қатнашқан деген хәбәр дұрыстыққа тура келе ме? Баяқ без правил участвует. Суғышта 18 яштан үлкенірек кішілер қатнашқан, балалар болмаған. Суғышта өсмірлерінің болмаған клубқа ерушілер дарасылай, мұнда экстремні ярата тұрған ғап-ғады егітлер ғын әділер. Что незаконных? Ну как мне сказали, что да. Я в незаконных не участвую. Әгер бұ законсыз болса, суғышны ошық етіп ұйыштырмасылар еді. Я не знаю, чего боится прокуратура. Мен прокуратураның нәрседен қорқуын бүтінлей аңлай алмайым. Жылылық юқ дилер емеш, әмі миңа жылы хам оңайлы еді. Қағидасы суғышны қорарға 200-деп кіші жейла тұрған болған, билет бәйесі 300 сом, ставкалар қойылмады дейлер, әмі спорт федерациясында урам суғышларыны ұйыштыруға қоршы шықтылар. Суғышны ұйыштырушылар білен телефоннан әлімтеге шықтығы олар бізден күнләшелер деп білдіре. Бұ ялған провокация бізді 18 яшы тұлғаннар, паспорты болғаннар ғына қатнаша, алар сау сәлемет болуын, раслап келушіға қол қоя әспорт федерациясы бізге қаршы шығып, алар өзлерінің күнләшуін ғына көрсетті. Қазір кемшіліклер бітірілмеші әлікігі Алафузы фабриксы бинасында шаралары ұйыштырылмай. Бина хұжасы сөздерінше жылыту мұнда әлі тезгіне берілмейші. Суғышны ұйыштырушылар енді қазір турнирні дауам етер үшін башқа бина әзілі өбілен мәшғұл. Айза Шаймарданов, Анна Гаратнова, Айсулу Хайфезова, Алла Рейкова, Мұрат Зайдулин, Хәмір Әмзел Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.
Ишкишерлік жир ішен ғауға 6 елға созыла Петреш районының күйік ауылында. Күршілер орасында барған низақ енді 46 мәхкеме шоша ұза. Түрлі қорарлар шығарыла тек тынышлықның ғына болғаны йоқ. Іш шунда ки. Пенсионер Асия Сабиржановның керті бошқа ертлар қомалышында қола. Суд күрші Ибрахимовларының сорайын сүттіріп, суқмақ беру турында қорар шығара. Тек 7 балалы ғойлемінің білен келішме. Дүрісілік үзлі Петреш районына Нияз Рахман елтітті. Фундамент қозғанда келіп айтты. Түзімегіз дейді. Мен сіздің бар жерегізіні ат беру дейді. И бар бір мен сізіні мұнан жіберем дейді. Күйік ауылындағы бұл участықны Гүлсина Ибрахимова 10 ел әлік саты бала қойлелері ішілі ұнықлары білен жиде бала. Түкір салып шыққаш проблемалар башлана күрші Осия Сабиржанова Ибрахимовлар янынан ел сұры. Сонғыра қолар юрт түзіған участықның бір үліші ұртақ жер сервитутқа кірген бұл ашықлана. Біздің мұнда кадастрой ошибка болды. Біздің мұнда тігі көршіден үні бері музей павалардан ағар адет етіп, сорайлар төзіп, үйіне 3 метр қалдырып шай түзіген ек. Ұлыңанда ұл сарайларыны бір тапқырысына сететті бітінісіндеген. Екінші көршілер де бұл қалдар ұрқасында зиян көрі. Вера Мұжиповалар, юрт саларға қорқалар. Болған гаражларын енді бір тапқыр сөйтерге тұру келе. Сабиржановлар білен жер бөлешу қаманда уамейді. Она сделала, оформила автостоянку. Ол біздің участы қоршындағы жеріні машина қойы орны боларақ рәсмілештірді. Әбіз қазір нешік кіріп шығарға тиеш оптыраған. Біздің бір гаражын сөттірді енді ол қазір қималар зиян көріге мүмкін. Суд қорары негізінде Осия Сабиржановаға тиешілі соқмақ, нақмына мұнан ұзарға тиеш. Абу ісі Ибрахимовлар қойдасының бердегі мұна бұл сорайыны, қамғымын құймаларының сөйтіп атыны тәләп еті. Бүгінгі күнде өзгейет нақмына шуының тересінде қызады. Сервитут 35 суты бұла, қазір ол 4 суты қолған Сабиржановларға суд кіріп шығу үшін 3 метр ярым берерге деп қорар шығыры. Ибрахимовлар сорайларын сөйтсе де, онды кеңіліктегі білемі болмайшақ, ора оз қолған. Әйе, Сабиржанова Асияның 2008 жылыны түзіді, шыннан берлі мені шушы жылдан жылы да анықы, по документам анықы. Пенсионер қоным есе үйінің артынан түгілі, олдыннан төп жылдан ерірге тілей сөз шығарған қорарыны өтетуіні тәләп еті. Они говорят, у нас нет трактора. Сөйті үшін приставлар біздің техника хәм ішші құллар юқ дейлер. Шынки сервитут жерінде оларның тимірден ясалған құрылмалары, сорайлары тұра. Оны техникадан башқа сөйті болмай. Ә оны яллаған шырақта шығымларыны жауап тұтушы Ибрахимовлар түлерге тиеш. Жауап тұтушы Ибрахимовлар енді сорайғына түгіл үй жемірілі шәкті шыңа күрі бұл үшіні өзға кешік түруіні сұруй. Мұнан тұш закон негізінде бұл үшесі қазір олар қорамағына рәсмі рәуіште көшерге тиеш. Менің доверитель риза түгіл. С решением суда ол риза түгіл. И шыңа күрі ол бұл жеріні өзіні алды. Әжір оңа көшкеш, сервитут бітірге тиеш. Бұл бұталшық үшінің үшіна бүгін Петраш районы суды да шыға олмады. Приставлар келмеген шыңа күрі үшіні 15-ші ғынуарға көшерділер. Петраш районынан Нияз Рахман, Игір Романов, Яңоға Сырғанала. Бірінші балаға яңа пособие Татарстанда яңа түр оқшы алу үшін документлар тапшыра башладылар. Балташының Сезінер ауылынан Юлия Тарасова ең бірінші болып жетішті. Социалия қолау бөлігіне ол ері хәм 7 күнлік сабы еблен келген. Бұйылның бірінші ғынварынан ғайләді дүнияға келген ұллықа екі қызлық қалынған бірінші бала үшін ой сайын үстеме түлеу барашақ. Бұ елді туышылар санын орттыру хәм еш ғайләлерге адреса социалия әрдем үшін ел башлығы Владимир Путин кірткен яңалық. Тарасовлар 4-ші ғынвар кешінде ішайы қызлар Анастасия туған. Сол сәлемет болуына шатланалар. Инді сабы үшін керек керақлар аласы. Яңа түр социал түлеу еш ғойлеге зұр ерден бұлашақ. Оның тұрында ұзан ел ақырында іштелер, сүйінелер. Бік шатландығы инді. Міне қазір мотор кейімнер аласы келе, бірінші етіп коляска, комбинезон керек. Ғойле Оскарымлі иретірілішті Юлия Керзинлер ұрыл цехында шлеп декретқа шыққан. Түп үртті әтиенілер үйанда ешілер. Вячеславның ауысы хәм інісі де бар әлі. Малайларының бір әрсіне болыр деп, Тарасовлар енді бір неше елілік юрт сала башлаған түбесіне кірткенлер әмі түзіп шығырға оқшалары жетмей. Еш ғайлы алға табашында көшіндірге жиына, әм нинді көлемді болса да оқшалата ердем, оларға хәзір бік керек. Туу турында тоныклык кримнер хакында билишмени алып, алар социал яклоо бөлүгүнө келип гариза язды. Биринчи бала, сиздин эң биринчиси Анастасия исимли кыз тууган экен 4-чү январда. Документтери тертипте. Алар міне бұл төлеуіні олашықлар енді шүтлары ошық. Шыңа көре финансирміне бошланғашта бұлырға тиеш деп мен ойлемінде феврал бошында.
Узган ел республикада ғойледа бірінші болып туышылар 18 мүнгнен артқан шуларының 4 мүнгнен артығы оскрымлелер. Нәқшундыйларғына яңа тірпасовияға дағуа ете ала. Бұйыл ондыйлар яқынша 5 мүнг болырды фараздыйлар. Пасовия кірімге қорап түлені, түбәкте ешау минимумынан шығып есеплені, Татарстанда ойлық түлеу 8490 сон болашақ, балаға еш ярым тұлғаншы түлені. Балташ районынан Гүлнәр Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Көптен түгіл бізге бірнеше шмекер Қазаның Мусин урамындағы 9-ші айыртында орнашқан кафе бинасы территориясын яулап олдылар деп мүрәжәғат еткен еді. Жер көршідегі элиталы йорт қарамағына көшкен бұ атна башында біз әлігі проблеманы урынға барып түшірдік. 2006-шы елда Қазан хакимиеті расылаған картада кафе тирәсіндегі территория уртақ қолланылыш үшін, яғни сервитут статусында бола. Әмінә 2013-шы елда хәл өзгәре, кафенің барлық жерлері де 9-ші тұрақ йортына көшкен. Шлы кафе бар яқтан да ашылбарлы парковка білен уратып олына. Бұл ғайдан біз Қазан хакимиетіне мүрәжәғат еттік, әміне жауап келді. Хатта етілгенше 2014-ші елда яңа қорар қабыл етілген, онда кафе тересіндегі территория элиталы йыртқа қорамы дейлі. Әмі бұл кадастр картасында көрсетілмеу себеплі аңлашылмаушанлы келіп шыққан дейлер Қазан хакимиетінде. Демек, кафені уратып алған шылбарлы шеклер қанунға қоршы келі. Яңа заманша жайланмалар диагнозны түгел һәм уақытында қойырға мүмкінлік бере. Республиканың онкология диспансерында соңғы 5 жылдағына да Татарстанда яман шештен үлішілер саны 2%-ға кеми. Узған ел жайын береде томотерапия өзегіде ашылған еді. Оның үстінлігі шунда. Күшлі нұрланыш яман шешті жиңарға нығырақ тәсір етті. Заманша жиһазларны Руслан Хысындинов та көріп қайтты. Я в Альметьевске проходил эту диагностику. Федор Куляков зайден ел ярымелек иратта яманшыш болу ашықлана. Хазыр ол республика онкология диспансерында заманша жайланмалар ердемінде дауалана. Ауырының не қадар қорқыныш екен ашықлау үшін диагностик аппаратларының заманша болуы керек дейді табиблар. Магнит резонанс томографиясы диспансерға узған ел қайтқан. Қазандағы бұл сканер хатта бүтін Россияға бірден бір. Ол бір сағат ішінде бүтін организмді тексере, яманшышының организмға таралу дәрежесін бейлей һәм дәвалау ұсулларын да белгілей. Позволяет обследовать все органы системы. Жойланма барлық органдарын қарау һәм дұрыс диагноз қою мүмкінлігі бере. Әлек біз онда тексерулер уздыра алмады, қарағзаны ойрым түшірерге тура келе еді. Береде позитрон эмиссион томографияның да ярдәме зур дейлер. Әлег аппарат бір елі екі текшіру ұздыра ала. Біріншісі кіші организмда шишінің пайсылышты болуын, хам ауыртының нешенші дәрежеде екен ашықлай. Это помогает оценить. Ол яманшыш ауруының башланғы шүрін белгілерге ярдам етеді. Олау елларын көрсетті шылайы кеша үшін ерақлы тұқымаларын ашықлай. Ел сайын республикада 15 мүнен арты кішіде яманшыш ашықлана онкология диспансерінен шеттібәклерден де келіп дәуаланалар. Өзіңні яқшы хиситкен шырақта да елына 2 тапқыр табипларға көрінерге керек де медицина қызметкерлері. Руслан Хысындинов, Ильшат Мұхаметов, Яңа ғасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары тапшыруының түп шығарылышын қарайсыз салдағы минутларда. Жамағат судьяларына не үшін қатын-қызлар көбірек бара? 188 жамағат судьяларының көбісі қатын-қызлар шындан да. Татарстан Дәулет Советінде озған жамағат судьяларына танықлық тапшыру тантанасынан Айза Шаймарда. Тату яшадығын да, диктатур. Балалары менде өсті. Бүтін Татарстанны қойғыға салған юл халекеті. Әті енелер вафат, балалар етім. Оларға нечек ердем етіп бұла? Фәйрузе Мәжитова тілешіге барып білді. Рустам Минханов үш сәфәрі білен бүгін Түркияда президент онда йотаған хәм башқа энергетика объектлары білен тоныша. Бәрекет энерджи компаниялар түркі мөйдәресі рейсі Жейхан Салданлы білен ұшырашалар. Рустам Минханов Түркия компаниялар түркімі білен Татэнерго орасындағы қызметтәшілік мүмкінліклерін ошықлау үшін үші түркім болдырыға қошты. Бәрекет энерджи жетекшілігін хәм компания білгішлерін энергетик үлкесіндегі инфраструктура білен танышу үшін Татарстанға шақырды. Көпшілігі қатын қызы ішләрі иротнықынан кем түгіл Татарстандағы жәмәғәт судьяларына бүгін танықлық тапшырдылар. Тонтана Дәулет Советінде Фәрит Мұхаммедшин қатнашуында ауызды. Жәмәғәт судьяларына кімнер келе хәмне үшін бұл вазифаға көбірек қатын қызлар олына. Ойзар Шаймартан репортажында. Жәмәғәт судьяларына танықлық тапшыру нақ мына Татарстан Дәулет Советі бинасында өзі өзіне көрә бір символик мәғнаға да ие. Чөнки моңа қадар нақ мына парламент депутатлары өздерінің сұрауларын беріп һәм тауышқа қойып, аларны әлеге вазифаға растады.
Рәсми һәм тантаналы төстә таныклы алучыларының күпчелеге урта яшкә җитеп килүчеләр. Парламент башлыгы 18 җәмәгать судьясына документ тапшырды. Шуларның яртысы әлеге вазифага беренче тапкыр керешкән. Алар арасында Йылдыз Гайзетдинова да бар. Якыннар булышмаса, аңламаса, эшләп булмый. Особенно хатын-кыз өчен. Вот, чөнки балалар да минем ике бала, Аллага шөкер, ирем, әти, әни, гаиләнең поддержкасы булмаса, бу эш белән шөгыльләнү булмый. Җәмәгать судьялары нигездә гражданлык һәм җинаять эшләрен административ хокук бозуларының башлангыч этабы белән эш итә. Төп вазифасы ике якны да вакытында килештерү. Шуңадырмы Татарстандагы 188 җәмәгать судьясының күпчелеге хатын-кызлар. Гүзәл затлар бит һәрвакыт уртак тел табарга ярдәм итә, бәлки шул сәләткә я булганга бу эшкә алыналардыр. Күбесе хатын-кызлар, чыннан да. Минем уйлавым буенча, монда ниндидер ир затымы, хатын-кызмы судья буларак аерым түгел. Монда кешенең әзерлеге кирәк, белеме кирәк, һәм тормыш тәҗрибәле җыйган кеше булсын иде. Бүген таныклык алган җәмәгать судьялары бу вазифада 5 ел эшли алачак. Аларга зур өмет багылыйлар. Ник дигәндә, Татарстанда гражданлык эшләренең 70%-ы, җинаять эшләренең 40%-ы нәкъ менә җәмәгать судларында корала бит. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңагыз Рыкнала. Алдагы мәгълүмат Үзәк сайлау комиссиясеннән үз-үзләрен тәкъдим иткән 5 кандидат һәм партиядән тәкъдим ителгән 1 кандидатның документларын кичә кире какканнар. Бу Ирина Волынец, Владимир Кузнецов, Сергей Столпак, Тристан Присягин, Виктор Черепнин һәм Василий Пугачев. Кирәкле документлар җитмәү сәбәпле. Ирина Волынецның әлегә яңадан документ тапшырып катнашу мөмкинлеге кала. Комиссия рәисе Элла Памфилова әйтүенчә, сайлауда катнашырга теләүчеләргә законнарны төгәл белергә кирәк, ә алар методик ярдәм күрсәтергә әзер. Ответственность лежит не только на нас. Закон буенча эшләү җаваплылыгы безнең җилкәгә генә төшми. Шулай ук бу зур вазифага дәгъва кылучыларда җаваплылык исем тоярга тиеш. Үз эшчәнлегегезгә бик җитди карауыгыз, канунларны белеугез сорала. Россия төбәкләрендә исә кандидатлар өчен имза җыю дәвам итә. Исәгезгә төшерәбез, сайлау алды кампаниясе башланганнан бирле Үзәк сайлау комиссиясенә 21 партия вәкиле һәм 15 үз-үзен тәкъдим итүче документ тапшырган иде. Үзләрен үзе тәкъдим итүчеләргә 300 мең күләмендә имза җыярга кирәк, ә парламент партиясеннән булмаучыларга 100 мең дә җитә. Имза җыю барышын Гүзәл Әлимова күзәтте. Можно ваш паспорт? Вот, спасибо. Бары тик паспорт кирәк еш, 18-дән артык булырга тиеш. Кандидатны яклап килүчеләрдән башка нәрсә таләп ителми. Мәгълүматны кәгазьгә төркиләр, ә даты һәм имзаны сайлаучы үз кулы белән куярга тиеш. Бу пунктта Владимир Путинны яклаучылар туктала. Яңа шул вот сумка күпесе. Кибеткә сумка алырга дип кергән идем, күрдем дә тукталдым. Путин Россияны тургызды, безнең илнең хәзер башкалар арасында дәрәҗәсе артты. На мой взгляд, жизнь стала лучше. Минемчә, тормыш күпкә яхшырды, эш бар, тамагыбыз тук, киләчәктә дә шулай булсын. Стабильность. Нет войны. Илдә тотрыклылык, сугышлар юк. Инвалид улым белән төрле җирләргә йөри алам. Минем өчен шунсы мөһим. Владимир Путин өчен имза җыючы пунктлар республикада 12 урында эшли. Казанда 5 җирдә, Түбән Кама, Яшел Үзән, Әлмәттә дә бар. Чаллыда 3 пункт. Ышанычым да зур. Өметләнәм, что бүгенге көнгә караганда алга таба безнең илдә күпкә яхшырак булачак. Россияны бик нык күтәрде ул. Имзаларны ачык һавада түгел, эштә җыялар. Бу ел фасылы белән бәйле. Бүген Чаллының бу пунктында 2 сәгатьтә 23 имза куелган. В нашем городе есть 3 точки. Безнең шәһәрдә мондый пункт 3 урында. 9 гыйнвардан имза җыярга тотындык. Көндезге 12-дән кичке 8-гә кадәр эшлибез. Имза куярга килүчеләрнең иң яшьләре 22 яш. Иң өлкән дигәннәре апалары. Аларга 80 яш. Имза җыю үз-үзен тәкъдим итүчеләргә һәм партиялар парламентта булмаган кандидатларга гына кирәк. ЛДПРдан Владимир Жириновский имза җыймаячак, чөнки партиясе Думада эшли. Ул иң беренче булып кандидат таныклыгы алды. КПРФ белән дә шул ук хәл. Павел Грудининга да имза җыярга кирәк түгел, партия Думада тәкъдим ителгән. Республикада хәзер Ксения Собчак эшендә имза җыялар, аның пунктлары 2 урында эшли. Штабта хәбәр итүләренчә, бүген көндезге 4-кә 1320 имза туплаганнар. Казанда Борис Титовның да штабы ачык, Татарстанда 1 пунктлары бар. Бүгенгә 100 имза җыйдык дип белдерделәр безгә штаб вәкилләре. Исегезгә төшерик, имза җыю 30 гыйнварда тәмамлана, 31-е алар документларын Үзәк сайлау комиссиясенә тапшырырга тиеш.
Гузель Алима, Александр Лабанов, Ильшат Аюпов, Альберт Шафиуллин, Йоасыр каналы. Алдағы күні ТАСС агентлығы хабар еткенше, Сергей Кагогин, КамАЗ-ның генерал директоры Владимир Путиннің сайлау штабында үш рейсінің бірсі еті белгіленді. КамАЗ-ның матбуғат өзегінде түләрінше рейстеш вазифаларын өтеген уақытқа генерал директор түләнмей тұрған елға кетешек. Шулық уақытта аның штабта ішләуі предприятие шәлігіне тәсір етмейшек, деділер матбуғат қызметінде. Мұғалімге дан хәм хүрмәт езінен Мәскәуде Фуат Мансуров истәлігіне бағышланған зур концерт өтті. Бұ айданға 90 еш толған болар еді. Легендар дирижер болу білен бірге ол Татарстан Дәулет Симфония Оркестрінің сәнға жетекшісі де болды. Маэстрыны іске олырға түрлі иллер хәм Россия қолаларынан білгішлер жиылған. Истазыны нешік ұлыладылар симфония күйлеріне көмілген Мәскәу залынан біздің репортаж. Музыка дүниесінде оның есімі һәркімге таныш. Фуат Мансуров, легендар музыкант, дирижер боларак 40 елын илнең зур дәүләт академия театрында хезмәт куйды. Татар белгечен дөньяның төрле данлыклы коллективларына дәшкәннәр, әмма ул татарстанныкын симфонияныкын сайлый. Безгә бүген сәхнәдә ташак укучыларына ул көн сайын кирәк, ди Анна ханым. Ул Фуат Мансуровка укырга кергән көннәрен шайыру катыш хисләр белән искә ала. Баштарак маэстро хатын-кызны оркестр белән идарә итү осталыгына өйрәтергә шикләнебрәк алынган. Әмма соңыннан фикере үзгәрә. Киләчәкне музыкада да, тормышта да күз аллавы аны башкалардан өстенрәк иткән дә инде. 90 ел тулын искә алганда коллегалары шулай дип бүлештеләр. Ул безгә шәкертләренә гомерлек вазифа билгеләп калдырды. Я, конечно, очень признателен этому человеку. Бу шәхескә мин рухи көч биреп калдырган өчен рәхмәтлемен, уланым белән бүлеште, бу бүгенгә кадәр дәвам итә. Казан, Мәскәү, Фуат Мансуров өчен ике кала да якын. Аның өчен башкаларда яшәүчеләр дә якын. Алар сурәтләрдә, сәнгать эшләрендә урын алган. Останы Мәскәүнең Троекуров зиратында да искә алучылар күп. 2014 елда вафатына 4 ел узуга Татарстан башлангычы белән Фуат Мансуров каберендә таш та урнаштырылды. Мәскәүдән Ради Гыймаев, Дина Газалиева, Виталий Лукьянов, Александр Ярошов, Марат Закиров, Яңа Ғасыр каналы. Яхшылык эшләдә суга салды татар халкы. Бу атнада бөтен республика халкы Питрәч районындагы юл һәлакәтендә тенисен югалткан сабыйларга ярдәм итәргә алынды. Изге гамәлне теләче хәзрәтләре башлый. Татар эстрадасы артистлары күтәреп ала. Кушылучылар саны берничә дистәдән арткан, ярдәм дә саллы. Кеше кайгысын үзенекедәй кабул итүчеләр турында Фәйрүзә Мәҗитова. Балалар миндә үсте. Бергә. Бәсиңә шикелле. Дөньядан китүләренә күңел ышанмый, ди Әлфия ханым. Ул күз яшьләрен тыя алмый, камерага сөйлисе дә килмей. Дәүләтчеләр белән алар 10 ел ут күрше булып яшәгән. Соңгы сәфәргә дә аларны ул озатып калган. Әле без шаярышып, шулай итеп сөйләшеп, нитеп, бергә балалар да китте, алар да чыгып киттеләр инде. Дәүләтчеләр дә, Мартазиннар да Казанга ял итәргә чыгып китә, тик барып җитә алмыйлар. 4 пассажирның гомере өзелә. Ә машина йөртүче Нияз Мартазин һаман реанимациядә. Гаиләләрдә балалар ятим кала. Дәүләтчеләр дә өчәү, Мартазиннар да берәү. Мартазин, Ниязның гаиләсе дә, Дәүләтчеләр Рамилның гаиләсе дә инде бик үрнәк гаиләләр иде, тәртипле гаиләләр. Балалары да, Азыпкан Аллашыннан да тәртипле, тәрбияле балалар. Менә шушындый фаҗигасыннан да инде бик нык инде безнең күңелләргә авырлык булды. Тирәче районы мөхтәсибәте ятим калган балаларга ярдәм йөзеннән исәп-хисап счеты аша. Балаларын да якын итәләр. Һәр кемнең булышасы, ничек тә хәлләрен җиңеләйтәсе килә. Кемдер дуга белән, кемдер җылы сүз. Бу хәрәкәт татар эстрадасы артистларын да битараф калдырмый. Алар да үз инстаграмнарында әлеге гаиләләргә ярдәм турында мәгълүмат тарата. Бу дөнья бит бер көнлек кенә. Бүген без бар, иртәгә без юк. Бүген безгә ярдәм кирәк, иртәгә синнән кемгәдер ярдәм кирәк. Шуңа күрә мин һәр вакыт ярдәм итәргә тырышам. Шушы моментта шул кешеләр, шул бер җылы сүз шалтыратып әйтсәләр дә, кеше үзен ялгыз хис итми. Тә мондый вакытта, мондый авыр фаҗигале моментларда кешегә сабырлык тилесе килә, һәм инде һәрбер кешегә әйтәсе килә. Кулларыннан ярдәм итә алган кеше ничек мөмкинлеге килә, шулай ярдәм итсен иде. Хәзер Мортазиннарның 2 яшьлек кызларын әбиләре карый. Дәүләтченнарның балалары да әби бабаларында. Уларының икесе дә мәктәптә укый, кешесе бакчада. Сүз дә юк, әти-әнине кайтарып булмый. Шулай да ярдәм итәргә мөмкин. Тирәктәшлек өчен бу изге эшкә алыналар да инде. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңагасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгел. Дакар ралли инде ул безнең үзәк тема. Спортта тагын нинди яңалыклар бар? Безнең Ак Барс хоккей командасы җиңү яулады, шулай ук волейболчылар уңышка иреште, менә Нефтехимик кызганыч җиңү белән шатландыра алмады. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска гына рекламадан соң сөйләрбез. Яңа Гасыр каналында гына калыгыз.
Распродажа нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Мы держим цены прошлого года. Забирай «Датсун» в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 семерки. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я фин. А из финского у меня квартира от компании «Юить». Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Nissan по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка». 4 пятерки, 3 единицы. Мин Рафина Ганиулина сизне 27 январ кынны кишке 6-да филармония концертлар залында шикарсиз да татлы концертымда күтүп калам. 6+. Фирдус Тямаев сизне 14 январ кынны Ульяновск шәһәрендә губернаторский сарайында күтүп кала. Тамашачы сорау буенча 2 концерт булып үтәчәк. Истеме концерт сәгать 1-дә. Мегаполис Тун салонында кышкы күпләп сату, шешке туннарга 50%-ка кадәр, пуховикларга 20%-ка кадәр ташламалар. Бу файдалы мөмкинлектән кулланып калыгыз. Мегаполис XL сәүдә үзәге 3-нче этаж. Ихтибар! Казан! Уникс концертлар залы! 15 февральдан 25-на кадәр Мунча таш эстрада театры «Шамаламадык» дигән өр-яңа тамашасын күрсәтә. Килегез, көтәбез! 18 марта 2018 года. День главного выбора страны. 18 марта. День, который решает судьбу России. День, который определяет наше будущее. 18 марта. Выборы президента Российской Федерации. Каждый гражданин страны, достигший 18-летнего возраста, имеет право голосовать на выборах президента России. 18 марта. День, когда важен каждый голос. Дакар раллиының 5-нче этабында йөк автомобильләре арасында Эдуард Николаев экипажы финишка беренче килеп җитте. Катлаулы ярышта көндәшләргә бер-берсенә ярдәм кулсызларга туры килә. Быйылғы Дакар ралли баштанғаннан бирле 3 йөк машинасы әйләнеп капланды. Узган этап алдыннан Алиш Лапрайс экипажда шундый хәлгә юлыкты. Чех узышчысының туған көненә күңелсез бүләк булды бу. Нәтиҗәдә ул ставка чыкмый кала. Төп көндәш булып саналучы Голландия узышчысы да үткән этапта катнашмады. 268 километрга сузылган махсус участокта Эдуард Николай финишка беренче килеп җитте. Узышта көндәшлек булса да авыр хәлдә калган спортчыга булышу күркәм гадәт. Узган этапта колонна Эдуард Николаевка ярдәм кулын сузды. На самом деле очень сложный день сегодня. Бик катлаулы этап булды. Бер чокырда КамАЗ яңга ушты, ауды дияргә дә мөмкин. Үзебезгә чыгу мөмкин түгел иде. Шул арада Мартин Коломна килеп җитте һәм тиз генә торттырып чыгарды. Мин аңа рәхмәтле. Без бик тар юлдан бара идек, алда капланган джипны күреп алдык. Тилисеңме, теләмисеңме, тукта булышырга кирәк. Җитмәсә, бактан бензины агам, ә двигатель ут кебек кызу. КамАЗ белән якын килеп тә булмый. Юл тар. Барыбыз бергә җыелып, үз кешебез белән күтәреп торгыздык. Шунда 29 минут вакыт китте. Иртәгә Боливия башкаласында узышчылар ял итәчәк. Көч тупларга һәм техникаларын төзәтергә вакыт була дигән сүз. Динамо Казан волейболчы кызлары Чемпионнар Лигасында Польша командасыннан 40 исәп белән өстен чыкты. Ә Зенит Казан волейболчы егетләре Россия чемпионатында Факел командасы белән көч сынашты. Әлеге көндәш бу сезонда югары нәтиҗәләр күрсәтә. Хуҗалар җитди каршылык күрсәтсә дә, Зенит Казан көчлерәк булып чыга. Исәп 3-0. Нефтехимик хоккейчылары кунакта 2-4 күрсәткеч белән торпедага аттырды. Акбарс җиңүен бәйрәм итә. Монда килгәнче Акбарс 4 уен җиңелде, 3 тапкыр өстенлеккә иреште. Боз хуҗалары плей-оффка эләкмәүләрен белсә дә, бик кискен хоккей күрсәтте. Шулай да Динамо нибары 1 гол кертте. Акбарс 4 уңышлы һөҗүм оештыра. Казан клубы 2013 елдан бирле 1-нче тапкыр әлегедә уңышка иреште. 17 гыйнвар көнне безнекеләр Йокеритне үз бызында кабул итәчәк. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар.
эфир үзішін қауатырышымлен дауам еді. Қауатырышыны иғанашысы жиылмалы жиқал жетірштіруші Daniel Master компаниясы. Ғынвар ойындағына ош бүлмесі білен шықап көпіға 20%-лы тошлама бүлегеді. Daniel Master. Қозан Бастан Юрам 23-ші үрді. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисі мағлуметі бойынша, күні күн шығышта, бүгілме болы осынақайда оз бұлатлы хауа, қорлы температура 11 градус олқын, кешке таба 22 градусқа қадар суыта. Түні күн шығышта түбен қам оқтаны шола бұғыда оз үшен бұлатлы хауа, шолай қор күтілі температура 16 градус. Түні оқта Минзелі, Әкіржі Менделеевскіде ем түшімнәр болмай, 17 градус олқын. Түні күн батышта орша қоқмара болтышта оз үшен бұлатлы хауа. Қорлы температура 14 градус суық. Күні оқын батышта бұлғар бұл шүпірліде біраз қор бұл ықтимал. Температура 9, кешке таба 21 градусқа қадар салқын күтілі. Үзекте 600-тай Нұрлатық Субайда синоптиклар қор бағда еті. Температура 12 градус салқын. Олда өкінірді тоғанда суыта жылыра кейініңіз. Қозанда шулай қорлы температура 10 градустан 12 градусқа қадар салқын. Түні оқын шығыштан орташа тізілікте жел. Атмосфера басымы түркіміш бағанасының 769 мм-інде шекелді. Хауының шығыштырмаша дымалығы 80%. Жердің магнит қыратыныш, еларда бұзлауық, иқтибарлы хәмсақ бұлығыз. Әлігі сағатке мінеш олар, сізіні хауатырышы білен әлбеніш қағып ұтаныштырды. Олда өкін әрігі соңышылы өтсін, сау бұлығыз.